Қазақстан Жазушылар Одағы 2025 жылы 24 қараша күні Чайковский атындағы кітапханада ақын Сәли Сәдуақасұлының 4 кітабының тұсаукесерін өткізді. Бұл жиналысқа құлағы естіген ақын жазушылар, әншілер, күйшілер, тағы басқа қоғам қайраткерлерінен біраз адамның жиналғаны белгілі болды. Мен де осы жиналысқа барып, ақын Сәли Сәдуақасұлына арнап, саңлағы Сәли қазақтың деген өлеңімді ұсынып отырмын. Құрметті қазақ халқы, сабырмен тыңдағайсыздар. Саңлағы Сәли қазақтың боғданың чыңы сияқты елді өзін құлатты. Сәли Сәдуақас дегенде өлеңмен өзін сынатты. Салмақтай басып қадамын, танитын бірден адамын. Сөйлесе қалсаң сәкеңмен, оғасың бірден талғамын. Санасында оның сағым бар, көрмесе елі сағынар. Ақ құсындай әлемнің көз біткен оған бағынар. Толыдан ұшқан түлегім, бабында жүрген күреңім, шашасына чаң жұқпай, байқатқан өз реңін. Елден бұрын сөз алған, орын тепкен көгалдан, өріп сөзін өлеңмен, қозғайтын ойын тереңнен. Шығыстың інжу маржаны, ағарып атқан әр таңы, қолынан түспей қаламы, сусындап жатты жан жағы. Омарғазы айтан сөз өткен, Сәлиді іздеп кездескен, қаңылтақ қара жігітім, алыптармен теңескен. Мақтаулы өлең жазатын, шапқан сайын қозатын, қалп еткен алмас жүз, тигенде тасты жонатын, өлеңмен ойын беретін, алысты болжап көретін, омекең беріп теңеумен, тоқтатпай жүрді жебеуін. Шалғынды жарып жосатын, таныды ел жұрт бозатын. Жыр төгіп Сәли кеткенде, болғанды көмбеден тосатын. Шұғыланы қолдан түлеткен, поэз янығына жыр еткен, зерделеп талай шәкіртті өзімен бірге түнеткен. Сәлидің жазған жырларын, аша алмайды кей жан қырларын. Ол жазған мына қос шумақ, айтқане қандай сыр барын. Дәт дедің, дәт деп, қатты қалыппен дауыстап. Жат дедің, ұғынып барып алыстап. Ат дедің, аттым, бетіме бүртіп қамыстап. Дәл осы кезде қабырғам қатты қайыстақ. Жаңғырық екен, жаңылмай айтқан бастапқым, әңгүдік екем. Әліптің артын тоспағым, қаңғырып өлсем, кеудемді қара тас басып, аңдамай, досымды атып тастаппын. Бұл Сәли жазып кеткенде, өңілме досым сен өткенге, күншілдер талай талған дейді, әділет жырын ол төккенде.
talay tom жазып тастаған. Қиыннан әстек қашпаған, замана жүгін көтеріп, қайыспай қадам тастаған. Жүлделған сәлейт таласпай, табатын жолын адаспай, тіл жағы болып қазақтың, Гималай шыңын арасқан. Қара көк деп аталған, ұлыдан талай баталған, марапат жауып төбеден, жүйрігі сәлейіп апталған. 80-нен асқан ғұмыры, биіктей берсін тұғыры. Осынды тағы 4 кітап, он неткен кітап шоғыры. Құрметпен Құнанбай Байженұлы.